Бастауыш сынып оқушылардың сөмкесін бала тұрмақ ересек адамның өзі әзер алып жүреді. Бұл баласының болашағы үшін алаңдаған ата-ананың базынасы. Арқадағы ауыр жүктен арылып сөмкенің салмағын жеңілдету мақсатында бірқатар шаралары қолға алынды. Мәселен, аймақтағы білім ұшақтарына кезең-кезеңімен электронды кітап платформасы енгізілуде. Жаңа платформа туралы тілші айтып береді. Ертегілердің кейіпкерлеріне танысатын боламыз. Бірінші тапсырмада сәйкес келетін сандарды таңдауға суреттегі жазушылардың шығармалары мен кейіпкерлерін атады. Мінекей біздерге ең бірінші орыстың ұлы балалар жазушысы Николай Носовтың қай шығармасында қандай кейіпкер бар екенін табамыз. Бұл top.iq.kz платформасындағы электронды оқулық. Оны Алматы кітап баспастың мамандары жасап шыққан. Заманауи цифрлық оқулықтың мүмкіндіктері мол. Мұнда видео, аудиоматериалдар, графикалар және зияткерлік бағдарламалар топтастырылған. Жаңа үлгідегі оқулық баланың білімге құштарлығын артырып жігер берсе, ұстаздың уақыт пен күшінін үнемдеуге септігін тигізеді. Платформаға 86 баспаның оқулығы салынған. Бұл оқулықтардың барлығы дерлік Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің талаптарына сай келет. Платформа мұғалім, оқушы және ата-ана үшін өте тиімді. Платформаға баспа оқулықтарының PDF форматы ғана емес, интерактивті тапсырмалары бар. Мультимедиалық оқыту құралы деп те айтуымызға болады. Қолданушылар үшін 1-11 сыныптардың барлық оқулықтары қол жетімді. Электронды оқулық әр оқушымен жеке немесе топтық жұмыс істеуге де мүмкіндік береді. Оқушылар өткен тақырыптарды қайталап білімін бекіте алады. Онлайн форматқа салынған, соның ішінде мектеп алды даярлық сыныбынан бастап 11 сыныпқа дейін қарастырылған. Мысал ретінде ашу үшін қарау батырмасын басамыз. Бұл мектеп алды даярлық сыныбының кітабы. Ең жақын адамдар тақырыбы берілген. Көргендеріңіздей, әдемі суреттерменен өрнектелген. Бұл дегеніміз балалардың қызығушылығын арттырады. Отбасын үлкен ағашқа, ал әр мүшесін оның бұтағына теңейміз. Тағы бір ерекшелігі платформаны қолдану оңай. Оны қашықтан да, дәстүрлі оқу форматында да пайдалануға болады. Гүлсара Мұрат, Алмас Әдетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.